сәлеметсіз бе? Рухани Storytelling тыңдап тұр. Менің бірнеше сұрақтарым бар еді. 30 күн ораза ұстау кімнен қалған? Адам ата мен Хауанадан қалды. Екеуі пейіште тыйым салынған бидайды жеген соң жерге қойылды. Алайда бидайдың қалдығы асқазанда қорытылмай жатып қалды. Тәңірі оларға ораза ұстауды бұйырды. Екеуі 30 күн ораза тұтқанда, бидай толық қорытылып, бойлары арамастан тазарды. Әуелі арам болып, кейін адал асқа айналған жеміс қайсы? Ол бидай да неге еді? Әуелде тәңірсі Адам ата мен Хауананың оны жеуге тыйым салды. Сол себепті бидай арам асқа айналды. Жерге түскен соң, Жебірейіл періште бидайдың дәнегін әкеліп берді. Оның адам ұрпағы үшін адал асқа айналғанын айтты. Бұл дүниеде пейіштің кәусарынан су ішетін адам бар ма? Бар. Мұхаммед пайғамбар Миғражға шыққанда Жебірейіл періште оған кәусардың суын ұсынды. Пайғамбар бұл кәусардан үмбетімге іше ме деп сұрады. Жебірейіл жоқ, бұл саған ғана арналған құрмет деді. Пайғамбар үмбетіме бұйырмаса мен де ішпеймін деді. Сонда Жебірейіл үмбеттің 30 күн ораза ұстап, кешке ауыз ашатын суларын алдын ала дайындап отырсын. Періштелер сол кезде кәусардың суынан олардың ыдысына тамызып кетеді деді. Сондықтан 30 күн ораза ұстаған адам ғана кәусардан дәм тата алады екен. Зәмзәм қалай пайда болды? Бибажар анамыз екі таудың арасында алма кезек жүгіріп, су іздеп жүргенде сәбиінің үні шықпай қалады. Ажар балама бірдеңе болды екен деп шошып кетіп, жүгіріп келді. Қараса, Смағылдың өкшесі тиген жерден Құдайдың құдіретімен атқылап су шығып жатыр екен. Бұлақ атқылап айналаға жайыла бастайды. Сол кезде Ажар анамыз суды қолмен бөгеп, зәм-зәм деді. Бұл тоқта деген сөз еді. Егер сол сәтте суға тоқта деп айтпаса, жер бетінде екінші рет топа су басталып кетер еді, деседі. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.